Армысыздар, құрметті көрермен, тікелей эфирде сырласайық. Бүгінгі бағдарламаның тізгіншісі мен Арайлым Жолдасбай. Бүгін біз ана мен баланың өміріндегі ең маңызды сәт 40 күндік күтіну жайлы айтамыз. Жас босанған әйелдің 40 күн бойы күтінуі ол белгілі нәрсе. Алайда осыны біле тұра денсаулығына салғырт қарайтын келіншектеріміз аз емес. Ендеше дәл осы кезең туралы, осы кезеңнің маңыздылығын шегелеп бізге айтып беретін қонақтарымыз студияда. Айман Байтұрсын, перинаталды психолог, доула деп қазір атап жүрміз, қазір өзіңіз түсіндіріп бересіз. Және де фармаколог, кәсіпкер Мөлдір Қасымбаева. Қош келдіңіздер студиямызға. Айман ханым, өзіңізден сұрайықшы, осы доула деген, жаңадан келіп жатқан термин, бізге профессия, мамандық. Бұл қандай мамандық, түсіндіріп берсеңіз бізге? Иә, дұрыс айтасыз. Қазіргі соңғы кезде енді жайлап бәрі біліп жатыр, сондықтан көп сұрақ қояды. Доула дегеніміз кім деп? Енді қысқаша айтатын болсам, бұл грек сөзінен келген көмекші, жетекші дегенді білдіреді. Қай кезде? Бұл Европадан келген мамандық жаңа термин дедім ғой. Доула. Бұл жүктілікке дейін, жүктілік кезінде, босанып жатқан кезде, босанып қойған әйелдерге көмек беретін. Қай жағынан? Психологиялық жағынан, физиология жағынан және ақпарат беру жағынан полностью хабарлама беретін маман болып есептеледі. Бұл доула көбінесе біз босанатын әйелдерге барамыз. Не үшін? Жанында жереу болып, жалау болып дейді ғой қазақша айтқанда. Мейірімділігімізді көрсетіп, сол ананың жеңіл және жұмсақ босануына біз өзіміздің жанында септігімізді тигіземіз. Сол жаңағы баланың, ананың дүниеге сәби алып келгенде қуанышына бірге боламыз ғой. Иә. Ал Қазақстанда қаншалықты сұранысқа ие бұл қызмет түрі? Иә. Бұл доула мамандығы бізге Россияның Олеся Тишкова деген сол келіншек алып келді. Қазақстанда жүріп жатқаны 4 жыл көлемінде болды. 4 жыл көлемінде болды. Мен бұнымен доула мамандығын өзіме маман ретінде игеріп жатқаныма 2 жыл ғана. Ал не үшін игердім? Себебі мен өзімнің бұрынғы дипломды мамандығым акушерка, перинаталды психолог. Сол себепті жаңа перзентханада әйелдермен жұмыс істей келе, әйелдерге не керек босанып жатқан кезде жанында болып, жаңағы сылау сипау дейді ғой, массажын жасап, жылы сөзіңді аямай, ортасында суын беріп, шайын беріп, сондай адамның жетіспейтіндігін білдім да, содан өзіме осы дауланы алып кеттім. Енді сәйкес келеді, жанында түсінесің, қай кезде әйелде көмек көрсету керек, қай кезде дәрігерді шақырту керек, қай кезде акушерканы шақырту керек, бәрін білеміз. Әйел де риза, өзім де риза. Рахат аламын енді. Керемет екен. Енді бұл қызметтің енді ақылы екен түсінікті. Орташа есеппен қанша тұрады бұл қызмет? Иә. Былайша айтқанда, менің өзімнің жанымда бізде 100% болса, 99% бізде орыс ханымдар. Бір-екі пайыз ғана осы қазақтар менмін деп ойлаймын, жүгініп жатады. Бұлай қойып қойған, міне осынша төлейсің деген бір не жоқ, құн жоқ. Әйелдің жағдайына қарайсың, жаңағы отбасының мүмкіндігіне қарайсың. Келісіммен болады. Келісіммен. Атак, бұлай қойып қойған құн жоқ. Ал енді айта кететін болсам, өзіміздің жаңағы орыс ханым даулалардың қойған бағасы 100 мың мен 150 мың тен көлемінде. Мен енді оны бір одан, бұлай қазақтар айтады, одан күн көріп отырған жоқпын дейді ғой. Сіздің сүйетін мамандығым. Сондықтан шын көңілмен барам енді. Керемет. Мөлдір ханым, өзіңізге келейік. Сіз 4 баланың анасыз, көп балалы ана. 40 күн жалпы күтіндіңіз бе? Бұл сәттерден 4 перзентіңізді дүниеге әкелгенде қалай өткіздіңіз? Күтіндім. Күтінгенде 40 күн бойы енді жатып алмайсың ғой, бірақ бірінші балада 10-15 күнде жаттым ғой деймін. Кәдімгідей жаңағы қалжаланып дейді ғой, қалжаны төркініп алып берді. Негізі айтады ғой, жаңағы қалай айтсам болады, енді
қалжаланып, сорпаланып, 40 күн жатты. 40 күн сорпаландық, 15 күн жаттық қой, қозғалмай. Оған енді енеме рахмет ол кезде. Енеңіз көмектесті. Бір айта етерлігі. Мұндай жағдай болған жоқ па? Төрт балаңыздың бірінші баласын, бірінші босанған кезіңізде білмей көп нәрсені, екінші босанғаннан кейін, бұл мынау былай екен ғой деп, орнын толтырып бір өткен кемшіліктердің. Әлде барлығында жаңағыдай 15 күн ғана жатып, әрі қарай зырылдап кеттіңіз ба? Енді ол случайға байланысты ғой, біріншісінде жатасың әрине. Екіншісінде бір балаң бар, бір балаң жанында болғаннан кейін ол жату деген, көп жату деген мүмкін емес қой, жағдайға байланысты. Ал жалпы әрине тұрсасың. Ол кезде әрине осындай жаңағы көмектесетін, сен түсінетін адамдардың болғаны маңызды. Мен бұны қадалып сұрап отырған себебім, негізі мамандардың айтуынша, әйел адам босанғаннан кейін горизонтальды бағытта 40 күнге дейін жату керек деп айтып жатады, қозғалмай. Себебі жаңағы ішкі құрылыстары табиғи түрде орнына келу керек екен. Тек жаңағы дәретханасына барып келсе, ол артық жұмыс істемеу керек деген нәрселерді айтып жатады. Бірақ бізде қалай ішімізді байлап аламыз да жаңағы матамен? Сонымен өзі солай ұстап тұрады, қалпына келеді дейміз де жұмысымызды істеп жүре береміз. Қаншалықты дұрыс, қай әдіс дұрыс? Енді сіз кішкене маманысыз ғой осы саланың, айтып берсеңіз. Дұрыс айтасыз. Негізі бұл өмірге сәби алып келу ана үшін әрі ауыр, әрі қызықты құбылысқа жатады. 9 ай бойы баланы ішкі құрылысында көтеріп жүру, оны ащы толғақпен өмірге алып келу, бұның бәрі жаңағы әлсізденіп, әл дәрмені қалмайды ғой, сол кезде күтімнің ерекшелігі қажет ақ. Бұл жерде әрине көмекке ең бастысы көреген ине керек, жанын түсінетін жолдасы керек. Және рұқсат етсе төркінінен анасы керек дегендей міндетті түрде. Неге? Себебі 9 ай бойы анасы бүкіл денесіндегі дәруменін баласына береді, ол құбылысты бала тұлғанға дейін сақтайды. Сонда не болады? Әйелде бір 20-30 пайыз ғана денсаулықтың нарығы қалады. Сол момент үйге келген кезде жаңағыдай жанына жалау болатын, қамқорлық көрсететін ата ене деп айттым ғой. Айтқанда қалай дейді, енді қалай көмектесу керек дейді. Енді 40 күн бойы біреу жатқыса, біреу жатқыза бермейді. Ауылда да аналар босанып жатыр, қалада да босанып жатыр. Енді әр кімнің жағдайы әр түрлі. Сол кезде ең бірінші ана өзін түсіне білу керек. Ол босанған ана өзін сүйе білу керек дейді. Оны именно босанып кегеннен кейін ғана мінімен күтінуім керек деген мәселе емес. Оны жүктілікке дейін, жүктілік болғанда 9 ай бойы ана өзіне қамқорлық көрсету керек. Уақытылы дәрігерге барып, дәрумендерін ішіп, бәрі жетісіп тұрған ана жақсы жеңіл босанады. Ол жақсы жеңіл босану деген ешқандай кесіртілігінсіз, ешқандай дәрісіз, окситациясыз, ешқандай дәрігердің шұқылауынсыз босанған аналарды жеңіл босану дейді. Ол келген кезде қалай айтсам екен, оның 40 күндік шығуы жеңіл болады. Жеңіл болады. Ал бұл 40 күндікті сақтау дегеніміз анау ата-бабамыздан келе жатқан енді салт дәстүр ғой. Бұл деген психология тұрғысынан алған кезде әйелдің психологиясының, физиологиясын қалыпқа келтіру деген міндет. Ауыр жұмыс жасамау деген енді бұрынғыдай емес қой, енді 40 күнге дейін қазан ашпай, қазан көтермей отыра алмайсың ғой. Қазан көтеру болғанда жеңіл-желпі жұмысқа араласу, баласын ұйықтап атқан кезде тамағын жеу балу, жаңа бала оянған кезде баланы емізу. Ең тағы қосылатын бұл жерде гигиена. Гигиена сақтамай ешқандай тәртіп болмайды. Және де сонсоң қосылады бұған жаңағы іш тарту деген қосылады. Іш тарту деген қазіргі мода, ол бенкунг деп аталады. Бұрындағы апаларымыз сымбатты 5-6 бала, 10 бала туғанша сымбаттылығынан айырылмаған ғой. Алғанда мына сүйектері қалпына келу үшін, іш қалып кетпес үшін алғанда жеңіл жұмсақ орамамен байлап тастаған. Қазір білесіз 10 метр бенкунг деген шықты. Оның өзінің мәні бөлек, ол бөлек тақырып. Бұл жерде ананы қайталап жатқызып қоймайды ғой енді 40 күн бойы.
бұл жерде не келет көмекке? Анау ата-бабамыздан келе жатқан қалжа лау деген келет. Қалжа. Қалжа деген, былайша айтқанда, босанған ана мен балаға арнайы сойылған құрмет көрсетілген қой. Ол қойды сойғанда, енді бізге қазақтар тұсқандар кеп жеп кетеді ғой. Жоқ, оны анаға құрмет ретінде қарап, 40 күн бойы соны сорпалатып, жанында жана ішетін адамдар болса. Жұмсақ етін жегізіп, ондағы мәселе ананың босанған кездегі жаңағы баласына берген витаминдерді қалпына келтіру, сүйектерді қалпына келтіру. Ол соны рахаттанып, жеп, сорпаланып терленген ананың несі сүті де құнарлы болады, баласы да тыныш болады. Бала тыныш болғаннан кейін ананың ұйқысы тыныш болады бұл жерде. Және де тағы қосылатыны, тағы не қосылушы еді? Жақсы қазір. Қалжа ғой. Қалжаны дұрыс жеген ананың денсаулығы да күшті, баланың да денсаулығы күшті. Соны енді енелерге айтатын едім. Жаңаға сіздердің отбасыларыңызға қуаныш алып келген осындай келіндеріңізді құрметтеңіздер. Кішкене болсын 40 күнге дейін көмектесіңіздер. Көмектесіңіздер деп дұрыс айтасыз. Ененің көрегенділігі ғой. Иә, сіз де айтып отырсыз, иә, жаңағы енем көмектесті деп. Тағы бір жағдай бар, біз жаңа босанғаннан кейін әйелдер депрессияға түсіп жатады. Көп айтылады бұл мәселе, бірақ шындық, иә. Самооценкасы түседі деген сияқты. Сіз осы 4 баланы дүниеге әкелгеннен кейін осындай қиындықтарға кездескен жоқсыз ба? Кездессеңіз қалай шықтыңыз, немесе қандай ой айтар едіңіз осыған? Енді ол табиғи құбылыс қой. Соншалықтан жаңа баланы ұстап тұру үшін гормондар бөлінеді ғой. Гормондар бөлінеді. Енді бала босанғаннан кейін, одан кейін олар соншама тұрған гормондар қайда кетерін білмей, 40 күн ішінде только 2 айда негізі в идеале орнына келіп болады. Соғанға дейін енді психологиялық да, физиологиялық та нелер болады ғой жаңағы. Иә, қалпына келу болады ғой. Менде енді білмеймін, ондай бір жалпы жеңіл қабылдайтын адам көп нәрсені. Ондай бір көп нәрсені өзіме алып алып ой деп отырмаймын жылап. Ондай болған жоқ, бір депрессия бірдеңке. Мен қоса өтейін бе? Иә, әрине. Депрессияның неден болады? Жаңағы қалжаның рөлі зор дедім ғой. Оның ішінде малдың ішінде жаңағы неше түрлі витамин сорпаланып келеді. Сорпа ішкен анада шілде тер шығады. Шілде тер шыққан кезде ана 9 ай бойы жиналып қалған босанудағы арам қандар дейді ғой. Солар ағып кетеді. Және адам жаңа әйел денесіндегі жиналып қалған тұздар шығады. Содан жадырап, жайнап кететін сол. Және де әйелдерде Д витамині жетіспегендіктен әйелдер күйзеліске көп жүреді. Кейбір жағдайда өз өзіне қол жұмсап жатқан аналар да бар. Айналып келгенде витаминдер жаңағы 2 ай көлемінде емес, бір көлемінде қалыптасады ғой. Соны ары қарай қолға алу керек қой. Содан ғой бізде жаңағы күйзеліске түскен әйелдер өте көп. Д витамині болсын, қалжалау, дұрыс тамақтану ғой айналып келгенде. Тұщымды тамақ ішу керек та. Вот сол кезде ғана. Бұл витамин жетіспеушілігінен пайғамбар салықсам айтады ғой жаңағы тальбина деген тамақты жеген екен жаңағы ораза кезінде, да ауыз ашқан кезде тальбина деген уайым қайғыдан нетеді дейді да, жаңағы арылтады дейді да. Неге ол жақта именно тарыны қайнатып жегеннен? Өйткені тарының құрамында б витамин көп қой. Сондықтан жаңағы тарыны қайнатып жеу, қалжалау, қалжалағанда сорпалаған кезде ол жаңағы әйелге арнап жүкті екенін білгеннен кейін сол үйдің нелері, сол үйдің адамдары байлап бастайды, қойды. Сол кезде жаңағы қалай айтсам болады, бүкіл шөптен алған витаминдарын сонда сорпаға шығады ғой. Сондықтан жаңағы тез қалпына келеді. Иә, қалжалауды қазір айтады ғой Зейнеп Ахметова апамыздың несін көрді, өте жақсы. Сонда айтады ғой, мына қазір 5-6 килограмм ет ала салып, жалпы қалжалау деген сияқты соны қабылдайды дейді да, ол дұрыс емес дейді да. Арнайы ол расымен де, иә, әйелге арнап сойылған, оны ешкім артық жеудің де несі жоқ дейді. Сол 40 күнге жетеді жалпы бір қой, қайнатады, одан кейін жаңағы мойын омыртқасын қолмен
мүжіп жейді дейді. Тіспен емес, қолмен жеп. Содан кейін, содан кейін мойынды тік таяққа байлап. Мен үйімде сол істеп қоятын еді. Соның бәрі жасалды. Иә, иә, солай жасалынатын дәстүр ғой. Салт дәстүрлеріміз. Сөйтіп біліп қоятын. Мойыны қатайсың деп бала. Енді ана айтып жатады ғой. Бұрындағы аналарымыз, анау, жаңағы огородта дейді ғой, не деп айтады, сол жақта жүріп. Иә, жоқ, бау-бақша дейміз, анау шөп шала, шөп нетіп жүріп, туып алған, туып алып, кіндігін жаңағы тісімен кесе салған, несіне орап кете берген деген қайықтан шыққан деп жатыр да. Себебі ол жер, ол кездегі көреген апаларымыз келінді өз қызындай күтіп 40 күнге дейін шық жуытпаған ғой. Соның арқасында ең бірінші көмек кімге керек? Бірінші босанатын аналарға керек. Олардың өмір, өмірден өтпеген олар білмейді. Сол кезде дұрыстап енелері бәрін үйретіп жіберсе, ары қарай екінші, үшінші, оныншы баласына өзінің өмірден өткен мектебімен алып кете береді. Қиыншылыққа ұшырамайды. Сол кездегі енді айналып келгенде апаларымыздың көрегендігі ғой. Вот көрегендігі. Енді соны айтайын дегенім, бізге енеміз күтті бізді. Біз келінімізді күтеміз. Келініміз біздің немеремізді күтеді. Сонымен ұрпақ жалғастығы кете береді. Біз деген көмектесуіміз керек, себебі біз біздің ұрпағымызды жалғастырушы. Өмір үзілмеу керек. Сондықтан айтады ғой, мейірімділігімізді, жаңағы көңілімізді аямауымыз керек жас анадан. Енді жаңа айтып жатырсыз ғой, европаланып деп. Шынымен де қазір жаңағы жанашыры, жанында жоқ адамдар, иә. Біреуге жолдасы көмектессе, біреуге жаңағы енесі септігін тиіп жатса, жаңағы жанашыры, жанында жоқ адамдар сіз сияқты мамандарға жүгінеді, дұрыс қой, иә? Өте дұрыс айтасыз. Осы шығар сіздің айтқыңыз келгені, европаланып бара жатыр. Жоқ, европаланып бара жатыр дегенде, жалпы қазақ халқы дана халық болғанда, бізге көп нәрсені ұмытқыздырып бара жатыр. Мысалы, қойдың етін жеуге болмайды дейді да. Мен направлением деп айтайын дегенім, соның қазақшасы бағыты дегенде аузыма түспей қалды ғой. Енді бәрібір де тікелей эфир, бәрібір де кішкене волнение болады дегендей. Сонда бәрін білген, қайдан білген, например, жатып босануға болмайды дегенде, американский метод дейді да, американский емес, ол қазақский метод негізі, да. Барлығын білген біздің ата бабаларымыз, қойдың неге қойдың сорпасын ішкізген, қазір бізге қазақтығымызды ұмытқыздыруға тырысады. Қойдың етінде холестерин бар, холестерин болу керек біздің ағзамызда. Бар зиянды холестериндер бар, пайдалы холестериндер бар. Пайдалы холестерин біздің ағзамызға қажет. Ол не то что зиян, вообще қажет. Сондықтан оның барлығы қойдың сорпасында. Мысалы үшін ешкінің етін жегізбеген жаңа туған анаға, себебі ол суық тартады депші. Ал қойдың еті суықты керісінше шығарады. Сол және тағы да бір естідім, мына жаңағы қарын әйел жүкті екенін білген кезде енесі қарынға май жинайды екен. Сөйтіп толғағы басталарда сол майдан май беріп жібереді екен да, ол толғақтың жеңіл өтуіне әсер етеді екен депші. Сонда енді еще нені қосатын болсақ, жаңағы сүннетті қосатын болсақ, черный тмин, қара зере, менің любимая темам. Қара зерені ішетін болса, ол жаңағы жатырдың жиырылғыштығын жақсартады. Және жеңіл босануға әсер етеді. Бірақ ол барлық әйелдерге бірдей қабылдай беруге бола ма, әлде оған бір медициналық нұсқаулық қажет пе? Жоқ, барлығына бірдей болады қабылдауға. Қай аптасында сонда жүктіліктің? Дәл толғақ басталған кездерде, немесе 39-40. Әйтпесе оған дейін ішіп қойып, түсіп тастау қаупі деген сияқты, иә, болуы мүмкін, иә? Дәл 39-40 аптасында ғана жатырды дайындап бастайды, ағзаны дайындап бастайды. Ал босанғаннан кейін, наоборот, керісінше қара зере қабылдаған жөн. Иә, қайтадан, иә, бұл тақырыпқа қазір келеміз, иә, витаминдер жайында. Енді жаңағы айтып жатсыздар ғой, қарап отырсақ барлық нәрсе тамақтануға байланысты екен. Ал осы кесір тілігімен босанатын әйелдер бар, оған ондай кісілерге де көмек көрсеткен шығарсыз. Олардың тамақтануы қандай болу керек, күтімі қандай болу керек? Енді менің тәжірибемде осы даулы болып біраз шақты әйелдердің жанында қамқорлық көрсеттім ғой. Бірақ менімен барғанда әйелдердің ешқайсы кесірділігіне түскен жоқ. Сондықтан мен оларға послеродовый көмек көрсеткен жоқпын. Бірақ енді кесірділігіне түскен аналарға қамқорлық етесе керек. Себебі жай табиғи туғанның өзі жатырды төмен түсіріп, мына босанған әйел баладан бетер денелері
бұл-бұлдап сондай күйге түседі. Кешіріңіз, сөзіңіз аузыңызда, біз тікелей эфирге хабарласқан көрермен бар екен, қазір жалғастырамыз. Алло, сәлеметсіз бе, сіз тікелей эфирдесіз. Жамбыл облысынан. Жаңа туған келіншекпен баланың үстіне бөтен адамды кіргізбеу. Олар қасынан шыққанда, отрицательный энергия дейді ма. Бір адамдары таза болады, таза болмай жаңа, үшіде шықпаған нәресті мен келіншектің үстіне кірмей. Сонан соң жаңа туған келіншек қазан табаққа араластырмай, тамақ кетпей. Баяғыда енелеріміз айтады, әлі ол келіншек қолы таза емес, денесі таза болған жоқ, босанғаннан кейін әйел тазалану керек, несі кеткенше, қан кеткенше деп. А, осыны айта ғой. Аха. Демек, рас болады ма, дейді ма? Дұрыс, енді ол кісінің пікірі өте орынды. Қаншалықты келісесіздер бұған? Жоқ, жаңағы айтып жатыр ғой. Кез келген адам қалай адам кіре береді. Не үшін кіреді, ол таза ма, таза ма деп сұрақ қойып отқан өте дұрыс. Себебі ол ана, мысалы, жанына партнер дейді ғой, алып кірген кезде, жоқ дегенде бір-екі-үш мәрте кездеседі. Егер жанына ұнаса ғана алады, сол кезде ғана жаңа документтерін сұрайды. Жаңа неден өтті ма, біз жылына бір мәрте өкпемізді тексертеміз. Бізде жаңағы сестің қағазы бар, оның бәрі өте дұрыс. Медициналық кітап шығар сияқты. Ол жағынан міндетті түрде документімізді дайындап, көрсетіп, әйел жанына өзіне жылу тартқанда ғана кіргізе алады. Энергия сол кезде ол жаман энергия келмейді. Ол себебі сені жақсы көріп тұрады, сенен жалау күтіп тұрады. Босанғаннан кейін дейді, да? Ана әйелдің жатқан бөлмеге кірмеген дұрыс дейді. Соны айтып жатқан ол кісі. Енді қазіргі заманда жеке перзентханалар өте көбейіп кетті. Кіргізе береді. Ол кіргізгенді бір шетінен дұрыс та. Кімді кіргізеді? Жақын адамын кіргізеді, жолдасын кіргізеді. Немесе даулан кіргізеді. Бұл кісі 40 күн бойы деп отыр. 40 күн бойы әйел адам неге араласпау керек? Себебі таза емес. Қазанға араласпау керек деген пікірін айтып отыр ғой. Тазалығынан емес деп ғой. Былай жоқ, олай былай екен. Айтып отырады, 40 күнге дейін қазанға жолатпа дегені, әйел адамның қазанға қолы тигеннен кейін суға қол тиеді ғой. Аяғы жүреді жермен. Суық тартып, қолы мұзға түседі деген сияқты. Сондықтан ананы жаңағыдай аяқтан сыз өтпесін, қолдан мұздай өтпесін, қайқа барып тиеді. Емшекке барып тиеді қазақшасын айтқан кезде. Ода не болады? Қазіргі жастардың арасында мастит өте көп қой. Соңы өте ол тек маститқа ғана емес қой, негізі буын-буындарға. Өте сырқырайды. Егер суықты ұстайтын болса, сол үшін айтады ғой, жолатпау керек деп. Сырқырайтын болады. Егер сол шілдетер буыны бәрі босап жаңағы әлсіз болады дейді ғой, осы күннің ішінде өте әлсіз болады. Шілдетер шықпаған адам кейін қалшылдап ауру, мына біреу буын-буындарының ауру қайдан шығады? Барлығы сол тұздардың шығып кетпегенінен болады. Әйел бұрын дейді, жаңағы Зейнеп Ахметовін тыңдадым ғой, сол кезде жаңа айтып жатырды, бұрынғы Советский Союзда 7 күн жатқызып қоятын депші, сорпаламай сол больницаның тамағын беріп дейді, ол қайдан нетсін дейді. Енді мүмкін менің арам ойым, мүмкін специально сол істелінген болатын шығар деген сияқты да, өйткені жаңағы ұрпақты құртайын десең әйелден бастау керек дейді, ол дені сау емес әйел көп ұрпақ алып келе алмайды өмірге. Сондықтан шілдетерде бүкіл терлеп, бір 15 күн анық терлейсің, қатты терлеп бүкіл жағы сорпаланып шығарып тастайтын болсаң, арғарай өзіңді шынмен де бодыр сезінесің. Оны шығарып тастау керек. Жадырап, көңілі көтеріледі. Енді осы балалардың жалпы арасы қанша болу керек деген сұрақ бар. Яғни ана босанғаннан кейін келесі ұрпақты әкелуге дайын болатын, қалыпқа келетін уақыты қанша уақыт негізі? Өте дұрыс айтасыз. Медициналық протокол бойынша баланың жасы 2 жас болу керек. Не үшін? Әйел ана босанды, босанғаннан кейін әйел баланы емізуге 2 жасқа дейін емізуге міндетті бір шетінен. Бірақ енді қазір 1 жасқа дейін емізетте, арғарай енді әркімде әртүрлі жағдай болып жатады. Не үшін деген сұрақ. Әйел 9 ай бойы баланы көтерді, 1 жыл бойы баланы емізді, ананың организмінде келесі балаға беретін қорек болу керек, дәрумен болу керек. Содан шығарып болып 1 жыл көлемінде өзін дайындайды,
керекті витаминдерін ішеді. Витамин дәрумен деп жатқан себебім қазір тамақтан алу өте аз. Аз. Сондықтан қосымша дәрумендерді ішеді. Дәрумендерді ішкен кезде ананы ішу керек, мынаны ішу керек деп іше беру міндетті емес. Анализ тапсырып барып, қайсы жетіспейді, соны қосымша қосу керек, болмаса профилактикалық дозада ішу керек. Егер денсаулығын келтіріп барып, ана көтеретін болса, дені сау анадан, дені сау бала шығады деген сол ғой. Сол керемет. Бәрі жоспарлы түрде болу керек қой. Жоспарлау керек. Ал сіздің балаларыңыздың арасы қанша жастан? Үлкені 11-де, 9-да, 5-те и 1-ге толады енді. Демек, сіз сақтапсыз. Жоспарладыңыз. Ортасында жұмыс істеп үлгеріп деген. Өйткені жаңа восстанавливаться етіп үлгеру керек қой. Қалпына келмесе, жалпы балаңа беретінде әйелге де еш нәрсе қалмайды денесінде дәрумендер. Сондықтан әйелдер жалпы өзін, сіз дұрыс айттыңыз, жақсы көру керек екен ғой. Өте жақсы көріп, ананың көңілі, мынаның көңілі деп жүгіре бермей, өзіне қарап, кішкене эгоиста болу керек екен. Мен соны енді түсіндім деген ғой. Жас кезде түсінбедік дейсіз ба? Иә, түсінбедік, шыны керек. Ананың көңілін табам деп жүгіре бересің ғой. Қазір иә, қазір бірінші өзіңді қоятын болсаң, ары қарай жаңағы денсаулығыңа да көңіл аударасың. Сол кезде мен нутрициология тақырыбында осыны постоянно қозғайтын тақырыптарым бірі ол деген дәрумен жетіспеушілігі. Даже қазір батыста не істейді, даже жүрек ауруын витаминдармен емдейді. Бізде не кардиологқа баратын болса, бірден жаңағы гиполипидемический препараттар тағайындайды, бірден жаңағы статиндар тағайындайды, неше түрлі ауыр препараттар тағайындайды, мынандай куча ішеді. Содан кейін ол аптекаға привязанный адам болады да. Даже айтып отырмын ғой, жүрек ауруларын бірнеше витаминдармен емдеудің мүмкіндіктері туып отыр да. Сондықтан кішкене жан жақты оқып дамып, адамның жаңағы көз ашық болу керек ше. Бет албатты ананы мынаны іше бермей, ой басым ауырып тұр, аспирин ішіп жатыр, іше салам, мына жерім ауырып тұр, мынандай ибуфен іше салам, болмайды ондай нәрсе да. Денсаулық адам өзін тыңдап үйрену керек. Сонан кейін жаңағы нутрициолог мамандар бар, жалпы дәрігерлерге нететін болса, анализдарын дұрыстап тапсыратын болса, қандай дәрумен жетіспеушілігін білетін болса болды жалпы. Соның орнын толықтыру керек. Орнын толықтырып, содан кейін әйел өзі наполненная болған кезде ол сондай ұрпақ алып келе алады. Түсінікті. Көбіне осы босанған әйелдерде қандай ағзада жаңағы дәрумендер жетіспеушілігі болып жатады, қандай витаминдер қабылдаған дұрыс? Жаңа сіз бір сөзіңізді айтып едіңіз, тмин туралы. Ол оған бір нұсқаулық қажет пе әлде? Енді тмин қабылдау үшін нұсқаулық қажет жоқ. Оның екі ғана қарсы көрсетілімі бар. Ол жүктілік пен ағза трансплантациясы болған кезде, егер бүйрек ауыстыру, бауыр ауыстыру, анау деген сияқты орган ауыстыру болған кезде противопоказаниясы бар. Ал қалған жағдайда ішу қажет. Сол кезде ішінде құрамындағы жаңағы. Жақсы, осы жерден тоқтатып жалғастырамыз. Қазір телефон сұрағы бар екен. Алло, сәлеметсіз бе? Тікелей эфирдесіз. Шымкент қаласынан боламын, Фарида есімім. Иә, сұрағыңызды қоямын. Қоятын сұрағым, мынау қан тобы туралы біраз айтып кеткеніңіздер, мынау қан тобы туралы айтып кетеді ғой, жаңағы отрицательный қандар болады, сол әйелдерді көбінесе жаңағы көп тууға болмайды деп жатады, сол ішінен рас па, қалай болады соныдеп айтсам. Жақсы, қан тобына байланысты сұрақ екен бұл күнгі. Бұл қан тобына келетін сұрақ дәрігер гематологтың жауабы. Сол кісілер жауап бере алады. Әрине, қан тобы әртүрлі, әркімде әрі қалай болып келеді. Бұл кісінің сұрағы түсінгенім, отрицательный болса не істеу керек деген жағдай ғой. Иә, бала бұрынғыдай емес қазір. Дәрігерге женский консультацияға жаңағы группа кровинің отрицательный айтатын болса, әйелде жүктілік прерватив түсіп қалмас үшін арнайы өздерінің құятын дәрілері бар. Өздерінің аптасында. Соны уақытылы, әйел уақытылы барса, соны уақытылы құйса, ары қарай жүктілікті сақтап қалады. Бұл ешқандай келтірмейді. Қазір келтірмейді, қазір өте дамыған заман болды. Бұл 10-20 жыл бұрын ғана болатын. Отрицательный кровпен бала бір аборт жасалса, немесе түсік болса, екінші мәрте бала көтере алмайды. Қазір ондай жоқ. Осы қан тобына байланысты ма деймін, осы балалар сарғайып туылып жатады, иә? Иә, ол жерде сарғаюы баланың ерте туылып қойған шала балалар дейді ғой, недоношенный балалардың арасында
и және әйелдердің уақытсы өтіп кеткен 42-41-42 сондай ол қанның қалай есем екен физиологический процесстер патологический вектор бөлінеді оны только дәрігерлер айырады дәрігерлердің жауабы енді бұл кісінің сұрағы жаңағы міндетті түрде бұл тікелей эфирде шешілетіні емес ондай бәрі естіп алып бәрі естіп алып сөйту керек деген сияқты міндетті түрде дәрігерге қойылатын сұрақ қой ол енді үш күннің ішінде жаңағы перзентханадан шығып баратқан кезде көзге көрініп тұрады дәрігерлер өздерінің емдомын жасап жібереді бірақ қадағалауда болу керек бұның асқынған түрі балаларды ДЦП ауруына шалдықтырады сондықтан жай би қарап би жай қарауға болмайды өтіп кетеді деген болмайды иә билирубин жоғары болып бұйырса міндетті түрде түсінікті босанған әйелдер жаңағы жүкті кезінде жинап алған салмағынан тез арылғысы келіп жаттығулар физикалық жаттығулар жасап жатады иә осы қаншалықты зиян қай кезден бастау керек бұндай әрекеттерді 40 күнге дейін қандай тыйымдар бар осыған тоқталып кетсеңіз дұрыс айтасыз сіз жауап бересіз ба мен жауап берейін жауап бере беріңіз дұрыс айтады денсаулықты күту әдемі сымбатты сақтау бәрі әйелдің өзінің арманы иә келе салысымен екі түрлі босану ғой кесірділігі және табиғи туу табиғи тууға сол күннен бастап жаңағы айттым ғой белді буып тастау бенкунг дейді ол дегеніміз жатырды көтеру түскен толғақ кезінде күшеніп босанамыз ғой сол кезде түсіп кеткен организмдерді орнына көтеру жатырды көтеру арқылы кішкене сымбатын сақтау ішті кетіру және мынау ашылған сүйектерді қалпына келтіру ал енді ана неге барамыз деп жатады ғой әйелдер сыртқа фитнеске дені сау өз табиғи босанған ана бір екі ай көлемінде уже жұмысты бастай беруге болады дейсіз ғой ал кесірділігіне түскен ана только өзіне келіп жарасы жазылғаннан кейін ғана алты ай көлемінде ғана рұқсат береді өзіне келу үшін болмайды жалпы фитнесқа баруға мен егер айтатын өзімдікін қосатын болсам да фитнесқа баруға негізі аса не желательно екі айдан кейін екі айдан кейін иә екі ай алты ай вообще әйел адамға тек плавание мен би ғана дұрыс жеңіл иә дұрыс болып саналады потому что ол егер үлкен салмақта ол еще фитнесқа барып секіретін болса негізі әйел адам көп қоспайды ғой салмақты ол біз деген әртүрлі ғой енді көп қосатындар бар көп қосады қандай жағдайда дұрыс емес тамақтанған жағдайда дұрыс емес тамақтанған жағдайда ол мен маған керек екен деп шоколадта витамин жоқ негізі глюкозаны кейде кейде қабылдап тұрса болады иә сухофруктылардан алып былай кетеді одан кейін ол салмақпен секіретін болса арықтаймын деп мынау буын буындарға ол зиян болады да тағы да сондықтан иә дұрыс тамақтану арқылы қалыпқа түсіп йога немесе би сөйтіп сөйтіп қалыпқа түсіп барып кейін бір енді минимум алты ай дер едім мен минимум алты айдан одан кейін иә алты айсыз енді кейбір аналар енді азамыз тозамыз деп жатады ғой оның өзі гендік толықтық болады және жаңағы генге байланысты иә енді әртүрлі егер мынау босану жаңағы баланы көтеру кезінде толық болған аналар өз қалпына ешқандай сіз өзіне өз келеді уақыт келе ал енді гендік жаңағы днк да әркімнің өзінің ата анасына тартады ғой басқа енді ата анаңыз қандай сіз сондай боласыз деген сөз емес бірақ ген жібермейді сондықтан әуре болмаңыздар қалай солай өзін сүю керек қой жоқ мен онымен келіспеймін себебі гендік деп тек қана генға жаба салуға болмайды сүйек бәрінде бірдей сүйек бәрінде арық жалпақ сүйек нормостеник гиперстеник дегенді енді бәріміз білеміз ғой но андай генға жаба салып ой просто оларда генетик жақсы қазір телефон бар екен сөзімізді жалғастырамыз телефондарыңыз мен сөзін бөле бердім иә тікелей эфирдеміз алло сәлеметсіз бе мен қызылордада алматыдан звондап тұр едім мен міне бұйырса төртінші сынып босанайын деп отырмын бірақ енді үлкен возрастта босанайын деп отырмын сол күшімі туралы мынау әдемі тақырып жүріп жатыр бүгін мен сондай тыңдап сондай риза болып отырмын білмейтінімді көп қой дегеніме де менің сұрайын деген сұрағым біз мысалы сіздер айтып отырсыздар ғой мысалы біз кейде қалжаны енді алматыда отырғаннан кейін 10 күн күтіп қаламыз әйтеуір ақшаның түсуі сол 10 күннен кейінге солай күтіне берсе оның ешқандай несі жоқ шығар деп ойлаймын осы ғой сұрағыңыз иә әлде тағы қосымша сұрағыңыз бар ма бұл бірінші сұрағым иә ал екінші сұрағым біз мысалы иә әйел адам
бізге қазір менде сіздерге қойып тұрған сұрағым дұрыс па, бұрыс па деген, қазір призывка алыңдар деп жатыр. Жүкті әйелдерге. Сол дұрыс па, дұрыс емес па? Мен соны көп әйелдерге өзіміздің аяғы ауыр әйелдер чаттардан сөйтіп сұрасам, көп алмаймыз, алмаймыз дейді. Оның дұрыс бұрыс екен, гинекологтар енді өздерінің жұмысы ғой, ал ал деп жатыр. Жақсы түсінікті, сіздің сұрағыңызға мамандар жауап береді. Рахмет сұрақ қойғаныңызға. Я бірінші сұрақтан бастайық. Прививка тақырыбына келетін болсақ, қазір мен от алып кетемін, одан тоқтай алмаймын. Қандай? Бірінші сауалдан бастайық. Біз қарасаңыз, ол бекітілген Минздрав бойынша бекітілген нәрсе. Әр ананы жұқпалы аурулардан сақтау үшін, осы жаңағы тұмаудан сақтау үшін вакцина екпе жасалу керек. Бірақ енді әр адамның өз қалауы, өз қалауы өзі шешеді. А так міндеттеу мүмкін емес. Бір жаңағы көрерменнің бірінші сұрағы бар еді. Қалжа, қалжа 10 күнге кешігіп келіп, жалғастырсақ бола ма дейді. 10 күн кешігіп қалып жесек бола ма дейді. Енді ПДР бар ғой, примерно енді 40 апта деп, бір ай бұрын сойып дайындап қойсын, ол ақшаны кешігетін. Енді сондай жағдай болып қалып жатса дейді. Ерте кеші жоқ қой, еш нәрсенің ерте кеші жоқ. Ең бастысы соны дегенмен, иә. Ал жаңа қоңырау соққан келіншек былай айтты, жасым біразға кеп қалды, төртінші болмайын деп жатырмын деді. Ешнәрседен қорқудың қажеті жоқ. Егер сіздің көңіліңіз бәрі жақсы болса, сіздің биологический жасыңыз деймін мамаға, даже сіз 40-та болсаңыз, 30-дағы әйелдің жасын, ағзасын көрсетуі мүмкін. Сондықтан қорықпау керек. Қазірден бастап қай жағынан психологический, физиологический жағынан дайындалып, ақпарат алып баратын болса, бәрі жақсы өтеді. Жақсы. WhatsApp-қа көрермендерден сұрақ келген екен. Так, жақсылап күтінбегеннен денсаулыққа болашағына қауіп бар екенін қаттырақ айтып ескерткіңіздерші дейді. Онсыз да біз айтып жатырмыз сол тақырыпты. Енді тағы бір сұрақ. 40 күнге дейін баланы далаға шығаруға болмайды дейді. Сол рас па дейді? Балаға ауа керек па? Сол туралы айтсаңыз. Жоқ, ол енді әртүрлі айтып жатады ғой. Қате пікір. Біз өзімізге қалай ауа керек болса, балаға да сондай таза ауа керек. Сондықтан енді ол шығарғанда есіктің алдына шығарып қою бір бөлек, саяжайға алып барып демалдыру бір бөлек. Енді не болса да таза, жаңа климаты дұрыс жер болса, ода тұрған ешнәрсе жоқ. Баланы 40 күнге дейін деп айтты ма? Иә, 40 күнге дейін. 40 күнге дейін. Енді әркім әртүрлі екен, өзінің әркімнің өз пікірі әртүрлі екен. Біреулер туа салысымен 5 күннен кейін есіктің алдына саябаққа шығарып жүреді. Біреулер қатты ұсынғанда 40 жасқа 40 күнге дейін. Жоқ, шығару керек. Өйткені таза ауа қажет. Бір аптадан кейін өзіне сәл-сәл келіп алады. Әйел айттым ғой, жаңа өзі. Дегенмен сақтану шараларын жасау керек, иә. Дозированно шығады. Например, 10 күннен кейін, да, толғаннан кейін бір 5 минутқа шығады одан. Сәл-сәл ұлғайтып, иә, өйткені D3 алу керек. Күннің көзінен алу керек қой, иә. Ауа райына қарай киімдерін де дұрыстап. Енді бағанадан бері ананың денсаулығы туралы айтып жатырмыз ғой. Осы 40-нан шыққанша баланың күтімі қандай болу керек? Негізгі жаңағы қағидаларды ескеру үшін айтсаңыздар, келіншектер нені ескеру керек? Баланың күтімі қандай болу керек? Жуыну бар, оның жаңағы майлауы бар деген сияқты. Баланың күтіміне ойыссақ. Енді ол гигиенасы, жуынуы, күнделікті жуындыру, майлап, сылап, сипау, созу, басқа артықта ештеңке керек жоқ деп ойлаймын. Иә, енді қазір сіз жалғастырамыз, телефон бар екен. Алло, сәлеметсіз бе? Тікелей эфирдеміз. Мен Алматы қаласының тұрғынымын, атым Ләззат. Жасым 42-де, үшіншісін көтеріп отырмын. Сол кішкене ауыртпашылық болып отыр ма, ертең босанғаннан кейін қандай күтім керек, және босанғаннан кейін қандай күтім керек, сол жайында айтып өтсеңіз. Жақсы. Токсикоз дейді ғой, сол қатты қысып тұр, оған қандай жеңіл өтетін дәрумендер бар ма, соны айтып өтсеңіздер. Үлкен рахмет. Жақсы, рахмет сұрағыңызға. Иә, өзіңіз жауап бере қойыңыз. Енді бұл токсикоз. Бірінші токсикоз. Токсикоздың ерте түрі бар және кеш түрі болады. Бұл кісі дегенді білмеймін, қандай түрі жүріп жатқанын. Егер ана күніне 6-7 реттен артық
қысық тастап қоятын болса, міндетті түрде дәрігеріне барады. Жатып та емделуге болады, немесе үйінде де ем алуға болады. Бұл жерде себебі анада не үшін токсикоз болады? Ата айтып тұр, токсин, токсикоз. Мына денесінде дәрумен жетіспейді да, содан жаңағы у бөлінеді, токсин болады. Содан жағдайы нашарлайды. Сонда тағы витаминдер құяды, дәрумендер құяды, жақсарту керек. Егер токсикоз қатты болып кететін болса, енді бетін аулақсын, ауру балалар қайықтан шығады. Анада дәрумені жоқ болса, балаға беретін еш нәрсесі жоқ, содан жарымжан балалар шығып атады. Ал енді 42 жастамын деп атыр, қайталап айтамын. 42 жаста да қорқатын еш нәрсе жоқ. Қазір босану енді бұрындары 30-дан кейін первородка старшего возраста деп, о, деп кесірткілігіне алып жататын. Қазір ондай жоқ. Бәрі жақсы болса, 40-45-те де өздері туып жатқан келіншектер бар. Енді бұл кісінікі екіншісі, үшіншісі деді ғой. Енді жеңілінен болады деп ойлаймын енді. Маған хабарласын, бәрін түсіндіремін, не ішу керек, не жеу керек. Сізді Инстаграмда Доула Алматы деп таба алады. Перзентханаға дайын түрде баратындай қылып дайындап беремін енді. Жақсы, ескеретін шығар көрерменіміз. Енді жа токсикоз деп айтып жатыр ғой, сізде токсикоз болды ма? Ондай қатты не болған жоқ. Ал бірақ оны басатын бір уақытша қайтаратын жаңағы дәрумендер бар ма деп сұрап жатыр. Жалпы бар ма, керек па осы нәрсе? Дәрумендер оны былай бәріне жалпы айтуға болмайды. Мынандай дәрумен іш деп қазір бәрі соны ішіп кетуі мүмкін да. Сондықтан ол жүкті әйел обязательно дәрігерін қадағалауында болу керек, өйткені ол өзіне ғана жауапты емес, балаға да жауапты. Дәрігерге обязательно. Ол еще психосоматикаға да байланысты негізі. Токсикоз ба? Иә. Мимен қабылдамасаң сен, сонда ағза итереді. Бізді ағза қорғаныш функциясын атқарады да, бәр нәрседен қорғап тұратын, итеретін де, қабылдайтын да ағза. Негізі мимен бірінші қабылдаса, одан кейін ағзада қабылдайды. Түсінікті, иә? Дені сау, бүкіл дәрумені толық аналарда токсикоз көп кездеспейді. Бірінші босанатындарда, екінші, үшіншілерде ол болады енді токсикоз. Токсикоздың емі болғанда уақытылы тамағын аз-аздан ішу. Таңертеңгісін мынау тұрған кезде түнде дайындап қою керек, бір сыр болсын, бір жаныңа бір су болсын дайындап қою керек. Таңертеңгісін тұрған кезде соны ішіп тұру керек. Тез резко тұрып кету демейді ғой. Және де бүкіл тамақты токсикоз болғанда аз-аз-аздан жеу керек. Және мята да көмектеседі, сүт те көмектеседі. Және де сарағаш дейді ғой, сарағаш суларының бәрі бака алғалы. Бірақ оны кола басылмаған жағдайда дәрігер. Жақсы, рахмет. Телефон бар екен тағы да. Алло, сәлеметсіз бе? Тікелей эфирдесіз. Несін алдыртты деген айтқан жоқ анық. Фитнесқа қатысты ма, әлі операцияға қатысты ма? Әйелім, бізге режиссерлер толықтырып жатыр, әйелімнің өтін алып тастапты дейді, қазір аяғы ауыр дейді. Бірақ жаңағы мамандар, гинекологтар фитнесқа баруға болады депті, соған не дейсіздер дейді сұрақ. Енді дені сау болса, еш нәрсе мазаламаса, тек 12 аптадан кейін ғана рұқсат. 12 аптаға дейін жатыр мойнына, жатырға баланы бітпейді ғой толығымен. Жүктілік кезінде фитнес болады деген ба? Не болса да енді 12 аптадан кейін бар. Йога для беременных бар, например, но фитнес для беременных бар. Жалпы сіз физикалық жаттығуларды қолдамайсыз, иә? Ол әйелдерге арналған жаңағы йога, би болсын, кішкене жеңілірек жаттығулар дұрыс дейсіз. Растяжка сондай дұрыс еткеннен да. Ерлерге арналған біз табиғат өзі солай жаратқан, негізі ер адамдар жаулаушы, әйел адамдар нәзік. Сондықтан ана еркектердің спортына барып, байкачаться етіп. Тек қана йога для беременных десеңізші. Сондықтан айтып атады, дәрігерлер рұқсат береді, ананың жағдайына байланысты ғана. Ал өтін алып тастаған оған не емес, иә? Қатысы жоқ деп ойлаймын. 12 аптадан соң ғана кез келген өзі жаны сүйген нәрсемен айналса берсе болады енді. Бір көрерменіміз тақырыпқа сәл келмейтін деу, бірақ осының айналасында сұрақ қойыпты. 40 күндік күтінуден бөлек дейді, бала көтеру алдындағы маңызды витаминдер, әдеттер туралы айта ала ма екен дейді.
дұрыс-дұрыс, өте. Бұндай аналарды қатты жақсы көремізді сыйлаймыз. Бұл деген жоспарлы түрде дайындық деп аталады. Ана алдын ала жолдас екеуі, енді ақылы түрде болсын, өздерінің жеке женский консультацияға барып, мынандай список береді, осылар тапсырып келіңдер деген. Тапсырады. Бұл жерде не дұрыс шықпайды, соның ғана орнын толтырады ғой. Ол кезде әрине ағза дайындалып, керекті дәрумендерін ішіп баратын болса, олардың жүктіліктері жақсы өтеді. Тағы да көрермендерден сұрақ жиналып қалған екен, қысқа-қысқа жауап қайырық. Босанғаныма 20 күн болды, белімді әлі байламадым дейді, енді байласам кеш емес пе? Бұған дейін байлағанда қатты қуығым ауыратын, енді қазір жақсымын, байласам бенкунг кеш емес пе дейді Шымкент қаласы. Кеш емес, кеш емес. Оны бенкунгті 20 күн енді состояниесі байлай берсін, ол байлаудың да инста парақша болсын, ютубтен қарасын, қалай жасау керек, оның да өзінің бір жасайтын орайтын. Тәртіптерін сақтау керек дейсіз ғой, иә? Байла дегенде қат тартып алып, зақым келетіндей емес, бірінші жайлап тартып, одан кейін жаңағы жатырының жаңағы жиырылуына байланысты ақырындап тартыңқырай береді ғой. Қанша күнге дейін сонда байлау керек бұл нәрсені? Жаңа басында айттым ғой, осознанность деген, адам өзінің организмін тыңдау керек. Қашан ол дайын болады, сол кезден бастап жаңағы, егер ауырсынып тұрса, ол бірден байлауға болмайды. Одан кейін жаңағы ағзасы сәл қалыпқа келе жатқан кезден бастап, мысалы, уже 3 күн, 4 күннен кейін бастап тарта берсе болады. Ақырындап тартып, одан кейін қаттырақ, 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 ағзан қалыпқа келе бастайды, сол кезде қаттырақ тарта бастайды. Енді былай ғой, осы бенкунг деген бұл бөлек тема болғандықтан, арнайы сонымен айналысатын мамандар бар. Бұл бір ауқымды тақырып екен сіздердікі, екен ананы айтқым келетін болса, бір звонда қалады. Бірақ эфирге сыймайды. Иә, эфирге сыймайды бұл екен. Біздің көрермендерімізде маман болғаннан кейін осының айналасындағы сұрақтарды қойып қалуға тырысып жатыр ғой. Енді тағы бір сұрақ, көп 40 күндік кезеңде кездесетін аналар жаңағы сүтінің қатып қалуы, немесе сүтінің шамадан тыс көп болып кетуі, осындай жағдайларда не істеу керек? Иә, деген жағдай. Бұл енді бұлның жолы маститке алып барады, немесе лактостаз дейді ғой, енді айналып келгенде. Сүт неден? Кейбір аналарда сүттің бөлігі өте көп болғандықтан бала еміп үлгермей қалады. Осы жағдай қатып қалуы мүмкін. Және де егер асқынған жағдайда мастит іріңді түрге алып барады. Енді айналып келгенде мен айтатын едім, бұның да маманы бар енді. Мамолог деп аталады. Мамологқа барсаңыз, алдын ала ары қарай асқынбаудың өзінің майздары болады, немесе түрлері болады, соны жазып береді. Ұялмай дәрігерде, бұның бәрі өзіміздің учаскеде бар ғой дәрігерлер. Учаскелік жергілікті дәрігерге қаралу керек дейсіз ғой. Неден болады? Неден болады? Дұрыс күтінбегендіктен болады. Аяқтан суық өтті, қолдан мұздай өтті. Алатта бүкіл тамырларды алатта бітеп тастайды. Алатта шишкалар пайда болады. Шишканың соңы іріңге алып барады. Мастит, мастит. Вот солай. Ол қиын енді. Бұл кезде ананың да мазасы кетеді, баланың да мазасы кетеді. Хирургиялық жолға да апаруы мүмкін маститке дұрыстап. Талай 60% ананың емісін төсін кесіп тастап жатыр. Кейбір аналарда керісінше сүт жетпей, бұны кейде ол баланың қомағайлығымен байланыстырып жатады. Жаңағы қосымша тамақ смес дегенді қосқан дұрыс па деген сұрақ туындайды. Осындай кезде не істеу керек? Әрине, иә, қосқан дұрыс. Себебі ол егер жетпесе, егер ол тоймаса бала, әрине қосқан дұрыс. Ал аналар өзі соны былай ойлап алуы мүмкін бе? Қорыққандықтан жаңағы маған сүт жетпей жатыр ау деп, қалай білуге болады, нақты ол бала тойып жатыр ма деген сияқты. Енді аш бала жылай береді ғой негізі. Бала шақ жағдайда жылайды. Қарны аш болса, асы таза болмаса, немесе бір жері ауырса ғана, иә? Иә, сондықтан егер бала жылап жататын болса, қайта-қайта қолға тұрмай деген сияқты, ол аш деген сөз. Аш болатын болса, онда не? И психосоматика кейбіреуі жаңағы темір кетем деген қауіптен дұрыс емізбеуі мүмкін, дұрыс тамақтанбауы мүмкін, сөйтіп өзі жаңағы блок қою мүмкін. Және емізудің тәсілі де бар. Жақсы түсінікті. Біз түсінеміз, көп айтылуға тиісті әңгімелер бар, бірақ біздің бағдарламамыз аяқталуға тақап қалған екен. Енді бір-бір ауыз өздеріңіз қысқаша бүгінгі бағдарламаның қорытынды сөзін айтсаңыздар. Жалпы айы күні жетіп отқан аналарға не айтасыз? Ең басты қағидалар маңызды. Айы күні жетіп отқан аналарға ең бастысы босанулары сәтті болып, қуанышты, аман есен босанып,
сәбилерін алуына тілектеспін. Ол үшін жаңағыдай алдын ала өзін сүйу керек, құрметтеу керек, күтіну керек. Сол жағдайда жақсы. Жақсы. Сіз не айтасыз, Мөлдір ханым? Бұл шақырғаныңызға рахмет. Бұл үлкен ауқымды тақырып екен. Жаңағы бір эфирге сыйдыра алмаймыз. Бір эфирге сыйдыра алмаймыз. Планирование беременности, ол жаңағы оны жеке бір тақырып қолдырып қою керек. Күтіну, одан кейін после күтіну деген сияқты барлықтарын жеке-жеке айту керек екен. Жалпы әйел адам жаңағы өзінің денсаулығына өте қатты мән беру керек. Себебі ол бір ғана өзіне ғана емес, жалпы баласының да денсаулығына тікелей жауапты. Тек қана әйел адам емес, планирование беременности ер адамда оған жауапты. Дизи ішіп алып, кола ішіп алып, одан кейін аутизм қайдан шығып жатыр, неше түрлі ДЦП аурулар қайдан шығып жатыр, ДНК-дан, ДНК дұрыс бала бітпегеннен болып жатыр, иә? Жақсы, адам, екі адам жауапты. Екі адам да жауапты. Эфир аяқталып жатыр, кешіріңіздер, иә. Осылай студиямызға келіп, кеңестеріңізді көрерменге жеткізгендеріңіз үшін сіздерге зор алғысымызды білдіреміз. Ал құрметті көрермен, біз бүгін сонау ата-бабамыздан келе жатқан ана мен баланың жаңағы күтіміне ерекше қарау ғұрпын тағы бір еске салып, бұның маңыздылығын түсіндіруді жөн көрген едік. Бастысы, сіздерге ақпарат бере алдық деп ойлаймыз. Ендігі әрекет өзіңізден. Олай болса, біз сіздермен ертеңге дейін қоштасамыз. Сырласайықтың ертеңгі санын жіберіп алмаңыздар.